кеш көзқарақты көрермен, эфирде ақшам алаңының жүргізушісімен Әйгерім Ердәулет қаза. Бүгін біз Алматы арқылы қатынайтын қалааралық және халықаралық бағыттағы автобустар мен ауыр жүк көліктері қаншалықты техникалық талапқа сай келетіндігін сөз етпекпіз. Ережені елемегендер 1 миллион теңгеден астам айыппұл арқалайтындығы қаншалықты рас. Ал өзге елге жолаушыларды тасымалдай отырып, мерзімі өтіп кеткен құжатпен емін еркін тасжолға шығатындарға шара қолданғанның берер нәтижесі бар ма? Осы және өзге де сауалдарға жауап алу үшін бүгін біз студияға қонаққа Алматы қалалық көліктік бақылау инспекциясының басшысының орынбасары Хамитбек Пітірәлиев мырзаны студияға қонаққа шақырдық. Хамитбек Тағайбекұлы, студиямызға қош келіпсіз. Саламатсыз ба? Алғашқы сауалды бірден үздіксіз жүргізіліп жатқан тексерістен бастайтын болсақ, осы Ақтөбедегі автобустың апатынан кейін қадағалау қаншалықты қатаңдатылды? Енді осы ағымдағы жылдың 18 қаңтар айында Самара-Шымкент тас жолында Ақтөбе облысы жаңа мекенінде жолаушылар тасымалдайтын автобустың өрт алғанын бәріміз біліп отырмыз. Ол өте қайғылы бір жағдай болды. Сол жағдайдан кейін біздің көліктік бақылау көлік комитетінің тапсырысы бойынша жергілікті Қазақстан Республикасының жаңа территорияларында бірлескен жаңа біздің тапсырымыз бойынша мемлекеттік органдарменен жылдам іс-шара жоспарын құрдық. Іс-шара жоспарын құрып, республика аралығында 22 қаңтар айынан бастап, 18 ақпан айының аралығында автобус жедел профилактикалық жұмыс жүргізілді. Ол енді жұмыс үлкен қарқынды жұмыс болды. Ол жерде мемлекеттік және мемлекеттік емес те органдарының азаматтары қатысты, және бұқаралық ақпарат құралдары қатысты, оның ішінде осы Алматы телеканалы да болды. Жұмыс өте үлкен қарқынды болды. Енді ол тексеріс барысында нәтижесі қандай болды? Нәтижесі енді республика бойынша осы жолаушылар тасымалдау жағынан 19 мың әкімшілік құқықтық бұзушылық тіркелді. Одан 19 мыңнан көп десекті болады арасында, нақты санын айтқанда. Ол жерде енді автобустардың техникалық жағдайы, рейс алдындағы медициналық тексерісі, және рейс алдында техникалық тексерісі, автобустардың жаңағы қалааралық, облысаралық, халықаралық аралықтағы автобустар тасымалдау тексерілді. Және халықаралық жолаушылар тасымалдауындағы рұқсаттағы көрсетілген бағыттан ауытқуды бақыладық. Атап өтетін болсақ, техникалық талаптар елемейді деп жатырсыз. Нақты айтсаңыз, қандай талаптар басым бөлігі? Техникалық талаптар енді көбінесе нені елеп ескере бермейді? Техникалық талаптар енді осы профилактикалық іс жүргізгенімізде көбінесе осы рейс алдындағы техникалық тексерістерін болмаған белгілі болды. Көп анықталды. Демек бұл жерде енді өздеріңізге белгілі, осы автобуспен тасымалдау тұрақты және тұрақсыз болып бөлінеді. Енді тұрақтылар енді өздеріңіз білесіз, автовазалдан автовазалға, бір қаладан екінші қаланың автовазалымен келісім шарт арқылы бәрі жүреді. Тұрақсыздар өз еркіменен жаңағы туристік деңгейде болмаса жаңағы арнайы бір топ жолаушыларменен келісім шарт арқылы жүреді. Енді тұрақты нелерде тасымалды енді шығып атқан кезде автостанцияларда немесе автовазалдарда міндет түрде жаңа механиктер тексеріп отырады. Тұрақсыз, біз бұл жерде ең көбінесе жаңа бұзушылықтар анықталған осы тұрақсыз тасымалдау болып тұр. Себебі бұлар жаңағы көбісі өзі дара өз бетімен жүргендіктен осындай жаңағы бір техникалық бақылаудан алдын ала жолға шығардың алдында бақылаудан жаңағы техникалық қаруды көбінесе өтпей отырады. Осы жерінен көп анықталып отыр. Жалпы дәл осы тексерістік нәтижесінде Қытай мен Қазақстан арасында қатынап жүрген мерзімі өтіп кеткен құжаты бар көлік жүргізушісі ұсталды менің білуімше. Осы
қалааралық емес, халықаралық бағыттағы заң бұзушылықтар қаншалықты жиі кездесіп жатады? Енді былтырғы жылғы Қытай мен Қазақстан арасында енді тұрақты тұрақты түрде жолаушылар тасымалдары бізге 300-ден асып отырады. Оны жаңағы Қазақстан жағынан да, Қытай жағынан да паритет түрде жаңағы тасымал жүреді. Енді Қытай тарапынан былтырғы жылға 22 әкімшілік құқықтық шаралар қолданды, бұзушылықтар анықталды. Оның ішінде жаңағы рұқсат Алматы қаласында мысалы келуге рұқсаттамасы жоқтар бар. Және Алматы қаласында рұқсаты болған күнде де жаңағы белгіленген бағытын өзгерту сол жағы анықталып отыр. Ол кісілерге қандай шара қабылдайсыздар? Енді ол кісілерге әкімшілік шара қабылдаймыз. Айыппұлмен шектеледі ме сонда? Айыппұлмен шектеліп, келесі жолы жаңағы бұндай енді Қытай екі халықаралық болған кейін бұндай жаңағы жағдайға жеткізбеу үшін егер жаңағы заңды тұлғалар болатын болса, заңды тұлға мекемесіне хат жолдап отырамыз. Бұндай жағдайға жеткізбеу үшін. Егер қайталанған жағдайда оның жазасы қандай болады? Қайталанған жағдайда қайтадан осы әкімшілік құқықтық кодексі бойынша жазаланып отыра береді. Ол айыппұлдың мөлшері артып отпайды ма? Екінші жағдай, үшінші жағдай болса? Жоқ, бұл бапта, дәл осы бапта ондай жаңағы өсім, айыппұлдың өсімі көрсетілмеген. Бірақ мерзімі, құжатының мерзімі өтіп кетсе, рейс тоқтатылады ғой? Құжатының мерзімі өтіп кетсе, немесе рұқсат қағазы болмаған жағдайда ол автобус міндетті түрде тоқтатылады. Міндетті түрде жаңағы әкімшілік құқықтық бұзушылық хаттама толтырылады және ол автобус айып тұрағына қойылады. Ол айып тұрағына ол жаңа әкімшілік жаңағы мөлшердегі жаза несін айыппұлын төлеген жағдайдың өзінде де рұқсат қағаз әкелмегенше шетелдің автобустары өзінің елінен қайтадан осы бағытта жүруіне ол автобустар жіберілмейді. Көбінесе осылай рұқсатсыз емін еркін тас жолға шығып кеткендерін қандай себеппен өздерін ақтап түсіндіріп жатады? Енді бұл жерде қазіргі таңда біздің практикада көбінесе тасымалдаушылар, заңды тасымалдаушылар жүргізушілеріне бұрып отырады. Біз емес, біз заңды қағазын бәрін бердік, заңды автобусын бердік, заңды билеттерін бәрін бердік. Мына жүргізуші өз еркімен жаңағы бағыттан ауып кетіпті, болмаса рұқсат болмаса да осы бір қаладан екінші қалаға кетіп қалыпты деп жаңағы сылтау айтып жатады. Жүргізушілер осы сылтауды мойындарына алып жата ма? Енді тасымалдаушы енді бір енді ол жаңағы жалдамалы жұмысшы болғаннан кейін ба, болмаса жаңағы заңды тұлғаның телефон арқылы бұйрығы болғаннан кейін ба, мойнына алып жатады. Көнулеріне тура келеді дейсіз ба? Иә, көніп. Жақсы. Ал жолаушылардың билетсіз жүру фактісі қаншалықты тіркеліп жатыр? Егер оқыс оқиға болған жағдайда қауіпсіздікке кім жауапты? Билетсіз жүрген жолаушы ма, жоқ әлде сол билетті тексермеген көлік жүргізушісі ме? Жолаушылар билетсіз жүрген жолаушылар тасымалдары бойынша осы Алматы қаласы көліктік бақылау инспекциясы бойынша биыл 26 хаттама толтырдық. 26 хаттама толтырдық. Оның ішінде атап өтетін болсақ, негізгі бұл шара 2013 жылы жолаушылар заңдылығын қадағалау бағыты толық ішкі істер орындарының оның ішіндегі жаңа жол патрульдік қызметіне берілген. Соның өзінде жаңағы өзіңіз жаңағы айтып кеткен Ақтөбедегі жағдайдан кейін орын алғаннан кейін іс-шаралар жаңағы бірлескен іс-шаралар қолданды. Сол бағытта осы қазіргі таңда ішкі істер жаңа органдарындағы жол патрульмен бірге жаңағы тексерулер жолдап дәл қазіргі таңға дейін тоқтамай жүріп жатыр. Және де айтып атап өтетін болсақ, инвестиция және даму министрлігінің өзінің жаңағы қойылған талабы бойынша жол картасы мемлекеттік органдармен биыл және жол картасы осы Ақтөбедегі жағдайдан кейін жол картасы жаңа бекітілді. Ол жол картасында мемлекеттік органдар да бар, мемлекет емес органдар да бар. Ол жерде енді бұрын
жолда жаңағы техникалық жағдайын, рейс алдындағы техникалық жағдайын, медициналық жағдайын, билетсіз жолда жол билетсіз тасымалдаудың ғана бақыланатын болса, бұл жол картасында ағымдалынды. Бұл жерде оның ішінде қосылғаны тасымалдаушылардың заңсыз салық төлемеуінде сол бағытта кірді. Және автостанса, автовазал, қалаларда орналасқан автостанса, автовазалдардың Қазақстан Республикасының стандартына сай сонда бақылау сол сұрақтарда енгізілді. Енді ол осы биылғы жылдың ішінде жоспарда бар, ол жоспар бойынша тексеріледі. Ал қазіргі таңда жол полициясы қызметкерлерімен үздіксіз жұмыс атқарылып жатыр. Техникалық талаптарды пысқырмағандарға көбінесе жаңағы айттыңыз, айыппұл арқылы шара қолданамыз деп. Осы жол жүру ережесін елемегендер 9000 теңгеден бастап 2 миллион теңгеге дейін айыппұл арқалайтындықтар қаншалықты рас? Миллиондап сомма кімдерге салынады? Сіз айтқан 9000 теңгеден жоғары айыппұлдар жеке тұлғаларға салынады. Жеке тұлғаларға салынады. Ең жаңағы ең төменгі айыппұлдың соммасы бұл. Ал жаңа 2 миллионға дейін деген айтқан айыппұлдың соммасы бұл кәсіпкерлердің өзі жаңағы шағын, орта жаңағы кәсіпкерлік субъектілеріне бөлінеді. Соған қарап әкімшілік құқықтық кодексте жаңағы әкімшілік шараларының соммасы белгіленген. Соған қарап жаңағы жеке тұлғаларға жаңа 9000 теңгеден жоғары болатын болса, жаңа кәсіпкерлік деңгейдегі келетін болсақ, кемі 20 айып есептік көрсеткіштен бастап 1000 есептік көрсеткішке дейін белгіленген. Енді ауыр жүк көліктерден келетін болсақ, тас жолға тас түйін дайын болмай шығып жатқан ауыр жүк көліктері баршылық. Ұдайы тексеріс өз нәтижесін беріп жатыр ма? Әрине. Қазіргі таңға ол біздің негізгі жұмысымыз. Тас жолға жаңа ауыр жүк көліктері шығып жатқан бағытта біз үнемі жұмыс атқарып отырамыз. Оның нәтижелері біз жақтан көп. Жылына қанша рет осында тексеріс болады? Ауыр жүк көліктерін қанша уақыт тексересіз? Бізде енді Алматы қаласы бойынша көліктік бақылау инспекциясында 2 жылжымалы бекет бар. 2 жылжымалы бекет бар. Олар үнемі ұдайы жұмыс атқарып отырады. Бұл жерде арнайы бір іс-шара жоқ, арнайы не жоқ. Күнделікті біздің өзіміздің функционалдық атқаратын міндеттеріміздің бірі болып есептеледі. Олар ұдайы жұмыс атқарып отырады бұл жағынан. Енді негізі ауыр салмақты жүк болмаса кең көлемде жүк алу үшін бізде мемлекеттік қызметтің түрі де белгіленген. Арнайы рұқсат береміз. Оны болмаса қазіргі жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы болмаса қазіргі жаңа технология дамыған уақыт өзіңіз білесіз, үйінде отырып жаңа ЕГОВ сайтына кіріп портал арқылы жаңағы өтініш беріп отырса да болады, сол арқылы алып жүрсе де болады. Ал егер біздің жаңа жылжымалы көліктік бақылау бекеттеріміз ондай рұқсаттары болмаған жағдайда, немесе тасымалдаушы жүгін артық жүгі алып бара жатқан жағдайда арнайы өз сертификатталған таразысы бар, соның өлшеу құралы арқылы таразы өлшеу арқылы жаңа анықтап белгіленген параметрлерден, Қазақстанда өз белгіленген параметрлер бар, жалпы салмақ және білікке түскен салмақтар. Сөзіңіз аузыңызда, жаңа артық салмақ деп айтып қалдыңыз, қала ішінде негізінен 25 тоннадан аспауы керек ауыр жүк көлігінің жүгімен қосқанда салмағы. Солай ғой? Осы талапты ескере бермейтін көлік жүргізушілері, олар да айыппұлмен шектеледі ме? Жоқ әлде әрі қарайғы оның ішіндегі жүгі бар, басқасы бар, ол қалай ескеріледі? Жеткізу уақыты бар дегендей. Енді бұл жерде жалпы қаланың ішінде деген заңда ұғым жоқ, шектелген ұғым жоқ. 25 тонна дегеніміз жаңа үш білікті автокөлік құралы болатын болса, оны жалпы салмағы 25 тоннадан аспау керек. Жүгімен қосқанда 25 тонна аспау керек. Бізде жаңа белгіленген Қазақстан Республикасының автомобиль заңы бойынша белгіленген параметр 3 білікті болса 25, 5 білікті болса 40 тоннаға дейін, жаңа тіркемелер болса 44 тоннаға дейін рұқсат берілген. Бірақ көп тасымалдаушылардың бір шатасатын жері бар.
менің жалпы салмағым осындай, мен жалпы салмақтан асқан жоқтым дейді. Бізде көлік бақылау инспекциясының құзыретінде жалпы салмақтан басқа білікке түскен салмақтарды де қадағалаймыз. Сол жерінен шатаса, жалпы салмағы шықпаған жерде білікке түскен салмағы асып өтуі мүмкін. Болмаса, кең көлемде жүк тасып, жүгінің көлемі асып өтуі мүмкін. Мәселен, енді түсінікті болу үшін айтайық. Сол 15 тонналық КАМАЗ қанша тоннаға дейін жүк арта алады өзіне? 15 тонналық КАМАЗымыз, енді машинаның өзінің салмағы бар. Енді әр машинаның салмағы әртүрлі. Зауыттан келіп отырған салмағы әркімдікі әртүрлі. Енді сол берілген параметр 3 білікті машина болатын болса, жалпы салмағы 25. 1 білікті болатын болса, бір білікті дөңгелек білікті доңғалағы болатын болса 10 тоннадан, қосарланған білігі болатын болса 16 тоннадан аспау керек. Осы ауыр жүк көліктері көктем кезінде, жаз мезгілінде жолдың сапасын нашарлатып жіберу қаупі жоғары деп жатамыз. Осыны дұрыстап тәптіштеп айтып берсең, жолдың, тас жолдың жұмсақ болуына байланысты ма сол мезеттерде? Осы ретте қалай ескеріліп жатады? Көктем уақытысында енді орыс тілінде айтқанда паводковый период дейді ғой. Бізде енді ережемен бекітілген. Көктем уақытысында паводковый период деп осы наурыз айынан осы Қазақстанды негізі екі климаттық зонаға бөлген. Оңтүстік климат және солтүстік климаттық зона. Оңтүстік климаттық зонаға жаңағы паводковый периодтың мерзімі, шектелу мерзімі наурыз айынан 1 мамырға дейін болатын болса, солтүстікте енді көктем кеш келуіне байланысты жаңағы бір ай кезеңі кейінірек жүреді. Сол кезде бізде енді шектеу болады. Мысалға жай уақыттарда бір білікке түскен салмақтың несі белгіленген параметрі 10 тонна болатын болса, ол кезде 8 тоннаға дейін шектеледі. Себебі жаңа өзіңіз айтып кеткендей жолдың сапасын сақтау мақсатында. Жақсы. Осы ауыр жүк көліктері мен автобус жүргізушілері өзара хат алмасып отыру үшін ортақ бір чат ашып алғандықтары, олардың сіздердің арнайы тексеріске шыққан кездегі бір-бірімен хат алмасып, бір-біріне ақпарат беріп отыратындықтары қаншалықты рас? Осы ретте өздерін ұстатпау үшін қандай амалдарға барып жатады? Сіздер оларды қалай анықтап жатасыздар? Енді қазір енді өзіңіз білесіз, технологияның дамыған заманы. Әрбір қазіргі азаматта жеке тұлға болсын, заңды тұлға болсын, қолдарында бір-бір смартфоннан бар. Енді ол және қазіргі технология дамығанмен бірге бағдарламаларда, телефонның бағдарламаларда жаңа дамып кетті. Және кім болмасын, қазір жаңағы әркім өздерін топтық құрып, чат ашып болып жатады. Ол рас. Оны біз енді біраз уақытқа дейін білген жоқ едік. Осы жылдың басында осындай бір іс-шарада жолдың бойында жаңа ауыр салмақты машинелерді ұстап, таразыны өткізіп, әкімшілік құқық жаңа хаттамасын толтырып отқан кезде енді кейбір азаматтар бар, енді мәдениеті жоғары азаматтар да бар ғой жүргізушілердің ішінде. Солардың біреуі жаңа ескертіп айтып қалды. Бізде қазір Алматы қаласы бойынша 2-3 дейін жаңағы чат бар. То есть жүргізушілердің арасында өздерінің бір-бірімен хабарласып отыратын. Ол чаттың мақсатын не деп сұрағанымызда, енді біздің жылжымалы бекеттеріміз жүреді ғой қаланың ішінде жаңағы жұмыс барысында. Рейд болады ғой үнемі. Рейд болмаса да жұмыс барысында жүрген күнде де олардың қай жерде жүріп бара жатқаны, қай бағытта кетіп бара жатқаны, болмаса қай жерде жаңағы көлік құралдарын ұстап жаңа рәсімдеп жатқанын бәрін бір-біріне хабарлап отырады екен. Ол даже жауапкершіліктен сытылып кетудің амалын табады дейсіз ғой. Жауапкершілік қанша сытылып неғығанмен, біз алғаш кезде жаңа айттым ғой, жаңа біз білмегенмен, бізде арнайы мына көшемен жүрін деген маршрутымыз жоқ. Бізде қаланың жалпы қолданыстағы қалаған көшесімен жүріп, болмаса сол көшелерді бақылауға алуға ақысы бар. Сондықтан қазіргі заманда енді заманына қарай біздің мамандар да
ілгері оларды ілгері жаңағы амал тауып олардың алдын орап отыруға әрекет жасайды. Салмақты сұхбат, тұшымды ақпарат айтқаныңызға үлкен рахмет. Бүгін бізде студияда қонақта Алматы қаласы бойынша көліктік бақылау инспекциясының басшысының орынбасары Хамитбек Пітірәлиев мырза болатын. Ақшам алаңында амандықта қауышқанша.